Ё-моё. Мына есікке соғысып қалды. Не тауып алдың? Ойбу, не болды мынаған? Джонни. Мәссаған. Ойбай, ойбай, бісміллә. Тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта, тоқта, тоқта. Бісміллә. Өлә, есікке мынандай қарасай, қандай құс соғысып қалған. Қарасай. Ё-моё, үкі ма? Үкі ғой мынау. Ой. Түрінен сол. Ё-моё. Есікке соғып қалды, міне тыпырлап жатыр ғой. Ұстап алғансың ғой. Ужас деп. Түрін қараса, е, өз көзіммен көріп тұрмын. Қолыма ұстап тұрмын ғой. Біртүрлі екен. Әдемі екен. Мәссаған. Үкі ғой. Бәсе, бір нәрсе тоңқ. Е, сол ғой, тоңқ ете Батырбек құлап қалдым. Мен сені бір нәрсе лақтырды деп ойладым маған. Тоқта, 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 тоқта. Ей, саған тиіспейміз, қорықпа. Қорықпа, қорықпа. Уағалейкум ассалам. Сағат 6 болды. Қарасай, кайфтанып жатыр ма? Иә. Базар. Базар жоқ. Мынау күндіз көре ма бұл? М? Күндіз көре ма? Иә, көреді. Соғысып қалды ғой. Тоқыт. Артыма қарасам, тыпырлап жатыр. Кептер деп ойлап қалдым біріншісінде. Е, бір көзін жұмып алыпты.